Әке, ана үш әріптен құралған. Сонда жатыр өмірдің мәні сан алуан. Биік тұрар бұл жандардың есімі, мәңгілікке жүректе орын алған. Жылдар өтті, асқар тауым құлағалы. Жылдар өтті, анамды іздеп жылағалы. Әр күніміз сағынышпен өткенімен, жүрегіміз өздерің деп соғады әлі. Бұл дүниенің биігінен көрінген абзал адам өтсе дағы өмірден, туыс бауыр дұға тілеп рухына еске алады сағынышпен, көңілмен. Құрметті ағайын туыс, құда жекжат, дос жаран, ауылдастар, сіздерді аяулана ардақты әже Бертісбаева Бақытгүл Әуелханқызының дүниеден озғанына бір жыл еске алу дұға дастарханына шақырамыз. Ас 2022 жылдың 29 қазаны сағат 12.00-де Мәтібұлақ ауылы Қуаныш кафесінде беріледі. Ас берушілер: ұл қыздары, немерелері.